Ал келесі қарастыратынымыз бұл мынадай кері тригонометриялық функцияларға байланысты мынадай теңдеу екен. Бұдан назар аударып қарасаңыздар, мына тұрған арк синус x-ті мен t деп белгілеп алайын. Арк синустың мәндер жиыны қандай еді? Бұның мәндер жиыны минус пи бөлінген 2 мен плюс пи бөлу 2-нің арасында жату керек. Олай болса, біз қазір арк синус x-ті t деп белгіледік, және x-ке қатысты айтатын шартымыз бұл x қандай? Минус 1 мен 1-дің арасында жату керек. Міне. Енді, сонда бұл t квадрат қосылған пи бөлінген 2 көбейтілген t қосылған пи квадрат бөлінген 18 тең 0 деген мынандай квадраттық теңдеуге келдік. Ал енді бұны біз қалай шығарсақ болады? Бұл есепті шығару үшін біз қазір дискриминант арқылы шығарсақ болады, яғни t-ға қатысты біз неге келдік? Мынандай квадраттық теңдеуге келдік. Сонымен, олай болса, бұл квадраттық теңдеуімізді енді өзіміз білетін қарапайым әдіспен шығарып бастайық. Сонда бұдан бізде не шығады? Міне, a-ның мәні 1-ге тең болып тұр, ал b-ның мәні пи бөлінген 2-ге тең болып тұр, ал s-ның мәні пи-дің квадраты бөлінген 18-ге тең екен. Олай болса, дискриминантын есептесек, бұл b квадрат азайтылған 4ac, сонда пи квадрат бөлінген 4, бұдан азайтамыз 4 еселенген ac-ны. Демек, бұл 2 пи квадрат бөлінген 9-ды азайтады екенбіз. Ал бұдан бізде не шығады екен? Бұған 9-дан, келесі бұған 4-тен беретін болсақ, сонда алымында пи квадрат, ал бөлімінде 36 деген шықты. Дискриминанты пи квадрат бөлі 36-ға тең екен. Олай болса, t1 және t2-нің мәнін табатын болсақ, минус b плюс минус t1-дің астындағы дискриминант бөлінген 2a. Сонда бұл минус пи бөлінген 2 плюс минус пи квадрат бөлі 36-ны t1-ден шығаратын болсақ, бұл сонда пи бөлінген 6 бөлінген 2 деген шықты. Сонымен, бұның мәнін біз не істедік? Таптық. Ал енді олай болса, мәндерімізді табайық. Бірінші жағдай бізде қандай болады? Минус пи бөлінген 4 қосылған пи бөлінген 12, ал келесі t1-ін табатын болсақ, минус пи бөлінген 4 азайтылған пи бөлінген 12. Бұған біз 3-тен береміз, келесі бұғанда 3-тен береміз. Сонда бұның жауабы минус 2 пи бөлінген 12, яғни минус пи бөлінген 6 деген шықты. Келесі бұны тексеретін болсақ, бұдан бізде қанша шығады екен? Минус 4 пи алымында, ал бөлшектің бөлімінде 12. Сонда бұдан минус пи бөлінген 3 деген шықты. Ал енді біз қазір сіздермен нені таптық? Біз сіздермен тапқанымыз бұл қандай еді? t1, t2-лердің мәні. Олай болса, енді осы t1, t2-лер осы берілген аралықта жатыр ма, жоқ па, соны тексеруіміз керек. Олай болса, соны тексерейік. t1 ретінде мен нешен алайын? Минус пи бөлінген 6-ны алайық. Ал бұл көріп отырғандарыңыздай минус пи бөлінген 2 мен пи бөлу 2-нің арасына тиісті екен. Келесісі, t2-ні алып тексеретін болсақ, бұл да нешеге? Бұл дегеніміз минус пи бөлінген 3, ал бұл бізде минус пи бөлу 2 мен ненің арасында жатыр ғой? Пи бөлу 2-нің арасында жатыр. Пи бөлінген 2-нің арасында жатыр, яғни берілген аралыққа кіріп тұр. Ал енді біз енді x-ті табуымыз керек еді ғой. X дегеніміз, қарасаңыздар, арк синус x дегеніміз t-ға тең ғой. Олай болса, мұнда жазайық. Арк синус x дегеніміз минус пи бөлінген 6-ға тең болды. Демек, бұдан бізде x-тің мәні синус минус пи бөлу 6, яғни синус минус 30, бұл минус 2-ден 1-ге тең екен. Келесі арк синус x-тің мәні нешеге тең? Минус пи бөлінген 3. Онда бұдан бізде x-тің мәні не екендігі шығады? Синус минус пи бөлінген 3. Міне синус минус пи бөлінген 3. Ал бұл дегеніміз минус түбір асты 3 бөлінген 2. Енді қарап отырсаңыздар, минус 1 мен 1-дің арасына осы табылған 2 өде қандай екен? Тиісті екен. Олай болса, жауабымызды жазайық. Сонда жауабы қандай екен? Минус түбір асты 3 бөлінген 2 және минус 2-ден 1 деген шықты.